Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, блогер болып Бедварс патшасы. Иә, достар, неге көп видео шықпағаны десеңіздер, достар, өйткені мен не ауырып қалдым, сол үшін мен видео түсіре алмадым. Достар, мен бүгін видео түсірейін деп жатырмын. Достар, бүгін мен қалай Элит Крафт серверге кіру керек екенін үйрететін боламын. Егер айтып алсаңыздар, міндетті мынаны удалить етіп тастайын. Міне, достар, осындай тұрады. Мынаны басасыздар да, бүйтесіздер, 95 дейсіздер де, не қояды, нүкте қоясыз. Нүкте қоясыздар да, 181 деп жазасыздар. Сосын 155, 155 дейсіздер де, 155 дейсіздер. И, достар, қазір сіздерге өздеріңіз любой ат қоясыздар. Элит kz деп қоямын. Енді сохранить деп басасыздар. Міне, шығып тұрады. Басып кіресіздер, осылай тұрады. Достар, осыған өтінемін, 80 подписчикке жеткізіп тастаймыз. Загрузка сервері болып жатыр. Міне, осы пароль жазасыздар: 429. Тағы да басқа парольдер шығады. Достар, мына айтып басып кетейік, мен ауырып жатырмын, сосын видео шықпайды. Не, достар.